дара жандардың сара жолы, тау тұлғалардың тамсандырар тағылымы, сахна саңлақтарының сыр сұхбаты, дара боз жобасында терең танымы, құнды пікірі, өтімді сөзі бар нар тұлғалар дара боздың төрінде. Дара боз бағдарламасының бүгінгі қонағы сурет өнерінің шебері Еркін Ибрагимұлы Нұрасхан. Оны карикатура королі деген атқа Қазақстанның халық жазушысы Мұзафар Әлімбай лайық деп таныған. Үлкен дарын иесі деп мен айтар едім. Өнерде өзінің орнын ойып алған сирек талант иесі бұл Еркін Нұрасханов. Еркін Нұрасханов бүгінгі таңда біздің қазақ бейнелі өнерінде өзіндік орны бар ірі тұлғалардың бірі деп санаймын. Қош келдіңіз аға. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Аға, енді бағдарламамызды жағымды жаңалықтан, шығармашылықтағы жағымды жаңалықтан бастайық. Естуімізше, Нұрсұлтан қаласындағы көрмеңіз бұйырса Алматыға келейін деп жатыр екен, солай ғой? Өзі биыл жоспарлағанымда сол Нұрсұлтан қаласындағы ана ұлттық музей биыл ашылғанына 5 жыл болған екен. Жас болса да үлкен республикамыздың бас музейі болып отыр. Сонда Шарайна деген көрмемді аштық. Ұлттық музейдегі өнер шығармалары халқымыздың рухани байлығына қосылатын дүниелер, солардың қатарында барып енді жұмыстарым жаңа кіріп жатса, оған мен қуаныштымын. Сонда жоспар бар, ал енді мына бұйырса орталық осы музейде сонда да көрме ашамын, бірақ басқа жұмыстар ол енді одан көбірек 500-дей жұмыс болады. Соның бәрін сол ашып көрсетіп, енді ол алдын ала айтуға болмайды деген сұрақ қойып қойғаннан кейін арық сөйлесеміз дейсіз ғой. Иә. Іске сәт аға. Алаға карикатура дегеніміздің өзі суретпен айтылатын әжуа ғой. Біз өзіміз сөздің адамы болғаннан кейін сол айтылған сынның өзіне, сөздің өзіне ренжіп қалады. Осы бір суретті әжуаңыз үшін ірілердің бірі ренжіп, сіздің жұмысыңызға не бір өзіңізге бір қауіп төнген кездер болды ма аға? Әжуалағанда ол әжуа деген сөздің ар жағында мазақ деген тұр. Ал енді ол шарждың ұғымы кеңірек одан. Шарж ол портрет қандай тұлға екенін, оның ішкі портретін көрсететіндей сыртқы, оның ұқсастығын жоғалтпай, ол кісінің мына қоғамдағы орнын көрсете отырып, бірақ әзілдеп. Сондай бір әзілмен көрсетілген ол кісінің толық портреті деп өзім есептеймін шарж. Соған енді оны түсінген адамдар ренжімейді, қайта риза болып қалады. Түсінетін адамдар. Ал түсінбей жатқандар мүмкін шәмкөз адамдар да болады ғой, енді бір сөз көтере алмай қалатын адамдар да болады, өз суретін өзі көре алмай, көрсе де көтере алмай қалатын адамдар болады. Мәселен, бір үлкен жазушы ақын ағамыз өтті, ылғи менен сұрайтын еді, ә, Еркін, менің суретімді қашан саласың, қашан саласың деп. Сонда ол кісі бір шетелдің сыйлығын алды, үндіні. Сосын мен ол кісі үндінің киімін кигізіп, үндінің енді ер адамдардың киімін қысып, ұзынша былай. Ана кісінің түрі үндінің кісіне келдіріп, қазақ әдебиетіне шығарып, сосын звондадым. Аға, осылай бүгінгі нөмірге шықты, көрдіңіз бе? Е, көрдім, алдым деді. Бірақ ана қуанып тұрған жоқ. Ана өзі күтпегендей, ана өзі көріп, өзі кішкене дағдарып қалыпты. Әдемі салса сол қарапайым суреттің бірі болып қалады ғой. Сол кезде ренжіп қалғандай болды. Енді ол бірақ айтқан жоқ. Иә. Сол әжуа деп оқып қалды. Иә, сондай деп оқып қалды. Иә, оның сөзінің жаны бар. Ақсақ Темір үш суретшіні шақыртты дейді. Менің суретімді салып беріңдер деп. Содан енді бәрібір қолында билігі бар адам, ол кісінің суретін салу оңай емес. Кемшіліктері көзге көрініп тұр жаңа тұлғасындағы. Бір суретші Ақсақ Темірдің екі көзін бүтін қылып салып қойды. Сөйтіп Ақсақ Темір мынау жағымпаз екен, менің кемшілігімді бүкіл халық көріп отыр, мынаны дарғасыңдар деп жазаға бұйырды. Екінші суретшіні алдырса, енді бірінші дарға салып кетті, енді қалай болса болмысы қалай солай қылып салайын деп бүтіндей салып беріпті. Бір көзін зағип қылып, аяғын ақсақ қылып дегендей. Мынау менің көңіліме тиді, көңілге қарамайды екен, бұны да жазаға бұйырамын деп дарға салып. Сөйтіп осы екі оқиғадан сабақ алып тұрған үшінші суретші қорыта келе Ақсақ Темірдің мылтық атып тұр дейді, көздеп тұрған суретін салған екен да. Сонда көзінің жаңа бір зағиттығын білдірмей, бір асқан шеберлікпен жаңа өгіз өлтірмей, арбаны сындырмай дейді ғой. Бізге ақындарға осы мәселені айтқан кезде, бір мәселені сынаған кезде де өгізді өлтірмейтіндей, арбаны сындырмайтындай жеткізу керек дейді. Бұл суретшілерге де қойылатын талап осындай болып тұр ғой сара бұл салада. Енді аға, біз енді суреттен өзімнің хабарым жоқ, енді қылғалам ұстамаймын. Бірақ карикатураның ар жағында анимация тұратын сияқты маған. Осы қазақ мультфильміне бір
ақыл қалам тербеп көрген жоқсыз ба бір образдарды жасап шығуға? Бұл суреттер бәрі сабақтас қой бірімен бірі. Көркем сурет институтына кейін жүргенім атындағы театр көркем институтын оқыдым. Алғаш ашылған кезден бастап. Сөйтіп жүрген кезде ойда жоқтан Мұзафар Әлімбай ағамыз мені Балдырған журналына суретшілікке шақырды, көркемді сөйледі. Сосын ойбай аға, мен автор болып қатысқан жоқпын, не балаларға сурет салған жоқпын, қалай дедім. Жоқ, сенің мына суреттерің маған ұнап тұр, еңбек ақаласың, студенттің қалтасына жарып бара ма деген сияқты үгіттеп осын кірдім. Күнде сабағым бар дегеніме қарамай алды. Сөйтсем ол Балдырған журналы деген өте бір жауапты және балаларға сурет салу деген өте керемет өнер екен. Содан мен үйрене бастадым, сол жерде отырып редактор болып отырып сурет салып балаларға сурет салуды үйрене бастадым. Көштен қалмайтын деген Балдырған журналын шығардық. Соны айтайын дегенім, жаңа мультфильм, сол мультфильмде жасайтын суретшілердің өздері келіп сурет салып жүрді, олардың тамашасы бар. Әмин Қайдаров, қарлығаштың құйрығы неге айыры деген. Айдаһарға жеткізбей, тиістемін еткізбей, зұлымның көзін жоймақшы, масаны жұтып қоймақшы. Сосын мен Қожа Насыр құрылысшы деген мультфильмі үлкен философиялық ойды береді. Мен де қараймын, ана немерелеріммен бірге мультфильм. Ол мультфильм қойып берді, сен ана телевизор басқаны қоясың, мультфильм көріп отырасың қағылдарға. Карикатурщиктерді демалыс орындарда көреміз көбінде. Демалыс орын деген енді мысалы мәселен Алматы, Арбатта деген сияқты, бізде Нұр Сұлтан қаласында саяжайлардан көреміз. Көшеден өтіп бара жатқан адамдардың суретін салады. Так, вот маленькие суреттердің бағасы 20 000 теңге. Шамамен 15 000-ға бере аламын. Мына чаша тұмар. Мен осы шаржбен айланысқаным где-то бір 5 жыл болды. Көп адамдар қазір сондай тапсырыс береді. Жаңағы интернет арқылы көп адамдар айланысады, көп художниктер айланысады шаржы. Сосын ойлаймын да, осы саланы тәмамдаған жастар нанын осылай тауып жеп жүр ма, жоқ әлде жаңа бағы жанбай қалғандар солай? Ол енді бағы жанбай қалғандар емес, бағын жандырайын деп барғандар шығар. Натурадан отырған адамнан сурет салу, одан бірден жаңағыдай әзіл сурет шығару, шаржы жасау деген екісі қиын. Коммерциялық сурет қой ол. Коммерциялық сурет. Эстрада әншілері де аудиторияға жағатын ән айтады ғой. Иә. Сондықтан енді ол сен жақпайтын сурет салса, сені алмай кетеді. Оларға үлкен бұл мектеп біріншіден. Содан үйреніп барып, ол үлкен картиналар салып кету керек. Соның бір мысалын берем. Қазір бізде Талғат Тілеужанов деген керемет талантты кескіндемеші де жүйіспен айналысатын тарихи шығармалар жазып жүрген үлкен суретші бар. Енді бізден кіші қой, бірақ мен оны үлкен суретші деп есептеймін, өйткені осы мына жаңағы Райымбек атасынан бастап қаншама батырлардың суретін салды. Оның техникасы Қанафия Телжановтың есінде де оқыған Жүргеновті классында ол кісіге ұқсаңқырағымен ол кісіден ары қарай кеткен ол. Сондықтан сол жігіт 10 жылдай жаңағы мына Арбатта отырыпты, сурет салып. Соның пайдасы тиді дейді, сол айтады. Өйткені қаншама адамдардың образ түрін көреді. Түрін көреді. Адамдардың мына типтерді көреді. Ол әрине ол нан табу керек. Бір жағы нан табу керек. Екінші оның творс шығармашылық, оның қолы бекіп жатыр. Ол кісіден бөлек суреттері сұранысқа ие болып жатқан жастарды тағы да атап өте аласыз ба? Бізде талантты суретшілер көп. Нұрлан Базиров деген бізде сол Қасиет музейінде көрмесін жасады, бірінші көрмесі. Ол кісінің графикалық суреттер, бірақ графика болғанда да сондай бір техниканы меңгерген үлкен мынандай естерге аттың құлағында ойнаған көшпенділердің бейнелерін жасаған. Өзі 18 жыл сурет салмай кеткен адам екен, өзің айтуы бойынша енді. Сол 18 жылда ол коммерциямен айналысқан, 90 жылдары Құдосының үшіншісін бітірген, Қарағандының тумасы екен, бірақ енді ол іштей мүмкін дайындалып жүрген. 18 жыл жаңағы бәрімен айналысқан, бәрінен жалығып қайтадан суретке келгенде жаңағыдай туындылар берген кезде аттың бүкіл сүйегінен, бұлшық етінен бастап оның анатомиясын әбден зерттеген, адамның анатомиясын зерттеген, оның мына сіздің қолыңыздағы, аяғыңыздағы бетпішіндегі түгел бір реңгемен көргендей соны қимылдар, әмбе сондай бір қызық қимылдармен жасаған. Сосын мына кім деген жігіт бар, Манап Қасбақ, мына біздің үшіншіден кейін Ленинградтың жаңағы көркем сурет академиясын бітіріп келген. Сол насихаты жоқ, ал қандай тамаша жұмыстар көрмесін жасады. Мысалы үшін әншілердің бір продюсерлері болады ғой, ұйымдастыру.
ел жинау, билет сату, рекламасын, жарнамасын жандыру дегендей. Сондай жарнамасы жоқ суретші. Яғни таланттар бар дейсіз. Ана коллекционерлер және өнер танитындар іздеп жүріп барып сатып алады. Бала кезіңізде әдебиетші болуды армандағаныңызды білеміз. Түркістан газетінде жұмыс жасап жүріп, қосымша мақала жазып, автор болдыңыз, иә, қателеспесем. Шыныңызды айтыңызшы, жаныңызға қылғалам жақын ба, сияғалам жақын ба? Екеуі де жақын. Екеуі де жақын. Екеуі де жақын. Енді ол адамға екі көз қалай керек болса, екі құлақ қалай керек болса, екі өнердің асы. Осы қанатым сияқты. Иә, ол жазу өнерінде де оған көп уақыт бөлу керек, оқуым керек. Онда да шеберлік мектептері деген бар, қазіргі заманның талабына сай жазылатын дүниелер бар, бұрынғы жазылып кеткен классикалық үлгілі дүниелер. Оның бәрін оқып меңгерудің өзі, меңгеру деген мүмкін емес. Соны танудың өзі оңай емес. Ал енді сен соның арасынан сен сіңіріп барып, өзің бірдеңе жазатын болса, өзің бір жаңашалау қылып жазуың керек. Енді мен көп бір көркем дүниелер жазып жатсам деп айта алмаймын, бірақ ана мына дерек дүниелерде Қасым Қайсенов ағамыздың жанында 6 жылдай жаңағы жеке хатшы болып тағайындалғаннан кейін қосымша сол кісі туралы күнделік жазып жүрдім. Менің достарым өзі әдебиетшілер, жазушылар болды. Ирахмет Әшімханұлы деген дүниеден өтіп кетті. Сол Түркістан газетіне суретшіге шақырып, ақыраяқ журналистін шығарған менің досым. Ал енді Әлібек Асқаров та көркем суреттер шешесі бітірген, ол да жазушы болып кетті. Ұлықбек Есдәулет ақын досымыз, солардың әсері болды ма әдебиетті? Мен қол үзген жоқпын. Еркінде жазушы болғысы келген арналы болған екен. Ал енді оны ол өзі тіс жарып ол кезде айтқан жоқ, жазатынын біле қойған жоқпыз, бірақ әңгіменің майын тамызып айтатынын білетін едік. Сол кездегі бас редактор болған Қалтай Мұхамметжанов әсер еткен болу керек, Дидахмет Әшімханов әсер еткен болу керек. Әйтеуір бұл түйдек-түйдек мақалалар жаза бастады. Өйткені ойлау жүйесі оның мына өмірді тани білуі қаламының ұшқырлығын алып келді. Осы негізде оның журналистикаға арналған кітаптары да шықты. Ана сурет кітаптары өз алдына журналистикалық еңбектері, мынау қоғамның түрлі мәселелерін, өзекті проблемаларын көтерген туындылары оның кәдімгі қаламы қарымды журналист екенін байқатып еді. Бірақ бұл жағы көп айтылмайды. Біз енді өзіміз қалам ұстайтын адам болғандықтан еркіннің жаңағы журналистикасына да мен мән беріп жүрмін. Қонақ кәде сұрағымыз келіп отыр, аға. Қасымда мына Жандарбек осының карикатурасын көргім келіп отыр. Сараңыздың салғаныңыз тіпті жақсы болатын еді. Егер мен сурет салмай қалсам, карикатура королінің салған суретін тұрып қарады. Күледі ғой, көрермендер. Не болса да бір бағыңызды сынап көріңіз енді, аға. Сараны әжуалап тастасаңыз, халыққа жарқыратып көрсетіңіз. Сараның несі, танауы телевизордан көріп отырғанда онша үлкен емес, кішкентай болды. Мына жерде кішкене бар екен аздап. Қырғына қараған. Осы жалпы жаңағы көрмелерде бір қымбат суреттер болады ғой. Осыны бір кісілерге қойып едім, бірақ жауабын дұрыс ала алмадым. Бір түсініксіз суреттер болады ғой аға, бағасы 100,000 доллар деген сияқты. Негізі ондай жанр бар ма сондай? Ол жанр болғанда, мысалы үшін мынау реалистік суреттің шыңына шығып, оны енді сондан шедеврлерді қайта қызықсыз болғаннан кейін өзінің мына ойларын жеткізу үшін жаңағыдай суреттерге баратын, иә, ондай мына Пикассо, Сальвадор Дали деген суретшілер солай болған. Реалистік суреттің олар әбден меңгерген, содан кейін барып жаңағы абстракцияға, сюрреализмге ауысқан. Аға, сурет тәмам болып қалған сияқты. Бір әдемі қыздың суретін көріп тұрмын шет жағасынан. Мына Сара жақын отырғаннан кейін Сараның суретін сызуға тура келді. Иә, енді Жандарбекті кейін жандырамыз бұйырса. Мынау енді сәл ұқсатуға керек тырысты. Бұл енді таза шарж емес, зерттеу сурет. К
кейін карикатура шаржыға айналады шығар деп ойлаймын. Қолдарыңызды қойып қойыңыз аға. Әңгімемізге қайтадан оралсақ, жалпы осы шығармашылыққа келгенде ініңізді ізіңізді басып қолына қылғалам алды, бірақ осы ұл-қыздарыңыздың ішінде қылғалам ұстағандар меніңше жоқ сияқты. Өзіңіз қарсы болдыңыз ба өнерге келуіне, әлде өздерінің ие жоқ, мен қарсы болған жоқпын. Бізде мына көркем сурет училищесінде оқыдық, содан кейін институтта оқыдық, сонда атақты суретшілердің балалары оқыды, кейін солар суретші болмай кетті. Өйткені мүмкін әкелері суретші болды деді ме екен, әлде өздері сондай әкелеріндей болғысы келді ме, кейін бәрібір басқа салаға кетіп қалды. Ал жаңағы қазақты сөз бар ғой, сүйреп қосқан түлкі алмайды деген, адам өзі талабымен бару керек. Сурет салма десе салып қоймай қоятын бала болса сол сурет шығады. Кез келген салаға махаббат керек. Ол енді өзіміз алыс ауылдан шықтық, ол жерде суреттен бізде мұғалім де болған жоқ. Кейде елдің бәрі ұйықтағанда сурет салып отырсам, шешем жарықты қайтатын жанашы. Құдай ай, көз майың таусып, мына өлген тірілгеннің бәрін суретті салып шаршады ғой, тасташы, керек жоқ дейді. Әлі Молдағұлова, Мәншік Мәмбетова, сол дүниеден қайтқан кісілердің суретін салып деп қорқам, әйтеуір осы не керек, сурет салмай ақ қой дейді. Салма десе салдық, бірақ сол мұғалім болмаса да әйтеуір талаптанып әскер қатарында да жүргенде оқыған суретшілердің жұмыстарын көріп, иә. Енді өзімнің балалардан, мен ана Айманым, үлкеніміз Айман ғой, одан кейін екі ұл, ерсі Айнерлі. Айман сурет салатын еді жақсы, бірақ көздергері ұқсап бермеді сол сурет факультетіне түсуге. Сосын кино факультетіне түсті жүрген. Енді Айманның үш қызы бар ғой, сол ортаншы қызы Арай қазір мына колледжде оқып жатыр. Өз талабымен сурет саламын деп кішкентай кезден. Мен ал енді ана Ерсайын деген балам мектепте жүргенде де мына пластилиннен жан жануарлардың мүсіндерін керемет айнытпай жасайтын. Сосын мен сенен мүсінші бол, мүсіншілікке оқуға тапсыр деп, оны өзі қаламады, өзі сол заң саласында істеймін деп бас қосқа түсті. Сонда енді ол баланы қинауға болмайды. Үшінші бала экономист болды. Немере жиен деп айтып қалдық қой жаңа. Бізге осы қонаққа келген тұлғалар немереміздің қасына келгенде мүлде басқа адамбыз деп айтып жатады. Енді өзіңіз қандай атасыз аға? Аталық міндетіңізді қалай орындайсыз деген сияқты сұрақ келіп қалды. Енді ол ана үш қызым кішкене ержетіп қалды қазір мектепте. Алды 9-шы класс, кім 8-шы сыныпта, Арай одан Азер 5-ге ауысты. Скрипкада, Байсейітов атындағы өнер мектебінде. Ал енді ана кішкентай екі немерем, Ерсайыннан кішкентай екі ұл бар, Ерасыл, Ерсұлтан деген. Олар енді біреуі үштен асты, біреуі екіден асты. Енді ол немеренің несі орны бөліп, әр қылықтары да бөлек, айтқан бір сөз айтса да мәз боласың. Бір жерге шықсам үйге асығам, соларды ескеуге. Балажан немерелерін жақсы көрем, солардың тілеуін тілеп, үлкен жақсы азамат болуларын Алла тағаладан сұрап отырамын. Немерелеріне өте жақсы қарайды, мен ол кісіні қалжыңдап Абрасовый ата деп айтамын мүмкінде. Телефон соқсаң, ар жағында шыңғырып жатқан сәбидің дауысы естіледі. Соны мен жұмыс істей отырып, жаңағы арасында бала бағуға, кішкентайларды бағуға өте мән беретін адаммын. Кон-кон вершин и верва-верва земля. Изумные королевства, королевой стала я. Бұл кісімен мен енді сонау ертеде 70-ші жылдарын, өткен ғасырдың 70-ші жылдарын аяғында жас кезімізде танысқанбыз. Алғашқы балаларының, сәбилерінің келген жаңағы тойларында болдым, шілдеханаларында. Қазір енді ол балаларым бәрі өсіп кетті. Жұбайы Дүркамақ екеуі тату тәтті үлгілі отбасы. Жаңылмасам осы өткен жылдарда ол кісі да тіпті қажылыққа барып келді. Сондықтан өмірдің салауатты, саламатты бағытын қатты ұстанатын адам. Күнде көре бермейтін, қолымызға түсе бермейтін тұлғалардың барлығынан мүмкіндігіміз жеткенше сұрап қалып жатырмыз. Қазақ қоғамында тәрбие деген әңгіме өте ауқымды мәселе ғой. Әкенің балаға беретін тәрбиесі қандай болуы қажет? Сіз өзіңіздің өміріңізде қандай ұстанымдарды ұстайсыз? Бір жағынан ата-аналардың назарына, бір жағынан жас отбасыларға да бір насихатыңызды айтып отырсаңыз.
Енді анау бір осы Европаның бір үлкен ғалымы айтты ғой, сен баланы тәрбиелеме, өзің тәрбиеледің. Бала саған қарап өседі депті. Енді біз енді өнер саласы болғанда, өнер саласында бір еңбекпен айналыссаң, оның өзі үлкен тәрбие болады. Енді ол міндетті түрде балаң сенің жолыңды қумаса да, қалаған саласында да сондай адал еңбегімен нан тауып жеуге, кейін отбасын асырауға, кейін өмірге көзқарасы, өмірге бейімі болу керек. Бәріміз де сол шешеміз тәрбие дегенде, әкеміз ат үстінде қызметте жүрсе де, папаң келе жатыр, соған айтам деп егер тентек болса, сол сөз жетеді, жүзеле бастаймыз, сол сияқты әкенің орны бөлек, сондықтан әке өзі дұрыс жүру керек. Кейде өзіміздің де бір кемшіліктер болса, кейін ана балаларымыз өзім жөндеп отырады бұл. Өзіңді жөндейді. Бала, сен баланы тәрбиелесең, бала сені тәрбиелейді. Тәрбие жайлы жақсы насихат айтып жатсыз ғой аға. Жаңа, мен өзім Тарбағатай ауданының қызымын. Сіздердің әулеттеріңіз көп естиміз, көп білеміз. Тарбағатай ауданының ең үлгілі әулеті, Нұрасхановтар әулеті дегенде көптеген бағдарламалардан естіп, көріп, біліп жүреміз. Жаңағы әкеңіздің ауыл басқарған ел ағасы екенін, анаңыздың 8 баланы дүниеге әкелген сондай батыр ана екенін естіп біліп жүреміз. Сол үрдісті жалғастырып қазір өзімізде Нұрқамал апамыз екеуіңіз ұл қыздар тәрбиелеп отырған керемет үлгілі отбасысыздар аға. Өзекті әңгіме болсын, үлгілі отбасы болудың негізгі қағидасы неге деп ойлайсыз аға өзіңіз? Адалдық, біріне бірін адалдық. Әке шеше біріне бір сүйіспеншілігі дұрыс болса, балалар жақсы өседі, ертең отбасы құрғанда да сол принципте өседі. Еңбекқорлық, өмір бақи сол мен де жаңағы үйдегі жеңгем де бюджет не дейді ғой шыққанда. Мемлекеттік жаңағы мекемелерде қызмет істеп келдік. Сонымен ақ бала асырап, құдайға шүкір енді әр баланың риза бар дейсіз ғой. Әр баланың өз несібесі бар. Зарплата дейді, еңбек ақының өзі жетіп жатты. Енді кейін коммерциямен айналысқандар бар, қатты жеке шаруашылықпен айналысып, байыған отбасыларды көріп жатырмыз, бірақ айналып келгенде солардың байлықтарын қайда жұмсарын білмей, бастарға өздерінің ішінен бөлініп жатқанда отбасыларды көрдік. Жетпей жатқандардың да қиыншылықтары, біреудің дүниесіне көз сұғып, қол сұғып дегенде ондай жаманшылық ұшырап жатқан отбасыларды көрдік. Сондықтан балалар бәрін көріп отыр деп өзім ойлаймын. Аға, балаларыңыздың ішінде суретшілер болмаса да, келініңіз журналист екен. Енді өзіңіз жаңағы үлкен мүйіз қарағайдай жазушылардың мектебінен, шекпенінен шықтым деп отырсыз ғой. Жалпы келініңізге аға буын ретінде, атасы ретінде, әріптесі ретінде журналистік қызметіне бір пікір білдіріп, сын айтып отыратын, бағыт-бағдар беріп отыратын кездеріңіз бола ма? Енді мына дәм тартып дегендей, баламыздың дәм, ерсайынының дәм тұзы жарасы осы айдамен танысып, отбасын құрды. Жұмысын қарап отырамыз, үй ішіміз болып тыңдаймыз. Бір жағы сол журналист жаңағы келінімнің келгенде дұрыс болды ғой деп ойлаймын. Әңгімеміз ортақ болады. Тіпті жаңағы қандай оқиғалар, саяси оқиғалар бола ма, әлеуметтік оқиғалар, жағдайлар бола ма, оқиғалар талқылауға да пікіріміз жаңағы айтуға, емін еркін сөйлеуге, жаңағы балаларды, немерелерімізді қазақ тілінде тәрбиелеуіне бәріне оның жақсылықтары тиіп жатыр, септігі. Сондықтан мен ризамын. Келіннің жұмысында жақсы жүргізіп жатса риза болып отырамыз. Енді болғаннан кейін бәрі бір керемет болып кетпесе де жұқалап кейбір ескертпелер болса айтамыз. Сондықтан оны қабылдап жатады. Сондықтан айда өзі жақсы. Келінім екеуі ерсайын сыйлайды, балаларына қатты көңіл бөледі. Сондықтан ол бір қолғанат, жаңағы өзіңнің бір әлгі сүйенетін адамдардың бірі. Бәрекелді ағам, келіні жақсы үйдің керегесі алтын дейді аға. Керегелеріңіз алтыннан болсын, ұлдарыңыздың көтеріп жатқан шаңырағы биіктен болсын. Жалпы бағдарламамызға келіп бүгін шығармашылық төңірегінде елімізге қатысты, қоғамдағы түйткілді мәселелерге қатысты, жас отбасыларға қатысты үлгілі насихатыңызды айтып жатсыз. Барлығына мыңда бір алғыс айтамыз, шығармашылық табыстар тілейміз. Аман болыңыз, бар болыңыз аға. Рахмет. Құрметті көрермендер, келесі аптада кездескенше, қош сау болыңыздар.